Дамит Бабылбекқызы Қарашашева үшін бұл мерейлі жыл. Қазақстан журналистер одағының мүшесі. Ақын 70 жасқа толады. Осы торқалы той қарсаңында екібастұзда шығармашылық кештің өтуде бекер емес. Себебі Дамит Бабылбекқызының журналистика саласындағы еңбек жолы осы Кеңшардағы аудандық Алға газетінен бастау алған. Дамит Қарашашева алдымен аталмыш басылымның редактор орынбасары, кейін газет редакторы болып қызмет атқарған. Ал 1999 жылдан бастап Облыстық Сарыарқа Самалы газетінде екібастұздағы меншікті тілші болып жұмыс істеді. Дамит Бабылбекқызы қаламы қарымды журналист қана емес. Бала кезден бойына ақындық өнер дарыған сөз зергері. Шығармашылық кеш барысында сиясы әлі кеппеген екібастұзға арнап жазған өлеңін тарту етті. Екібастұз тұрағым, екібастұз жыраным. Мен өзіңнен нәр алған мөлдір шырын бұлағың. Қосымның көмірінен Өңкірді өңіріме, шырақ боп жағыласын халқымның өңіріне. Дамит Қарашашева осы өлеңге жергілікті композиторлар ән жасса екен деген бұйымтайын жеткізді. Кейін шығармашылық кешесін жергілікті атқарушы билік өкілдері құттықтап, қала әкімінің, қалалық мәслихаттың, сондай-ақ Нұр Отан партиясының облыстық филиалы төрағасының алғыс хаттарын табыстады. Шығармашылық кеш барысында Дамит Бабылбекқызының сыныптастары, жора жолдастары, ағайын туыстары да өткен күндерден естеліктер айтып, торқалы той иесін алдағы мерейтоймен құттықтады. Инара Бенова, Ризабек Жақыпов, арнайы жаңалықтар үшін.